Ауыл шаруашылық басқармасының бастығына қатысты сыбайлас жемқорлық пен қызметтік мансабын асыра пайдаланған фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды деп хабарлайды Антикордың ресми өкілі. Тұншытық па? Түнімен дұрыс ұйықтамадың. Ой, бұл не? Түнімен пысылап ұйықтап жатқан адам. Айтып тұрмам маған. Тұрың айтып тұр ғой, ұйықтамағаныңды. Айтшы, не болды? Әлде балаңды кімге үйлендірем деп уайымдап жүрсің бе? Әй, кеше көшекке сеніп қалдым ғой мен, аудан әкімі орнынан кетті деді. Сөнген мақсаттың өзімен кеше ұрсып-ұрсып қуып шықтым ғой артынан төп. Енді бітті, төбеме жетеді, соттатады мені. Қайдағы сот? Жаман сөз айтпашы құрсын. Ой, сен аудан әкімін білмейді екенсің. Амондар жібереді ол маған. Әрі, келді. Ай, олар тоқылдатып тұрмайды ау. Бар, күш, аш. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз ба? Сен ба? Сен өзімді ауданда не болып жатыр? Соңғы кезде хабарың бар ма, жоқ ба? Ей, орымдан кетейін деп отырмын ғой, мен естідің бе? Ау, шетшағыс не естідің ма? Ей, басқа әкім келсе бар ғой, төбелеріңнен әңгір таяқ ойнатады. Осы жүрген жүрсіңе зар болып қаласың, сен білесің бе? Так что держитесь меня, следующий еще хуже будет. Түсіндім аға. Түсінгенде анау не, өсекшілерге қарсы ұйымның адамдарын таптың ба? Жоқ, әлі таппадым, бірақ іздестіріп жатырмын маған. Қанша іздеуге болады, айналайын, басымызды алады екен. Болды аға, болды аға. Іздегенде мақта-мақта қызметкерлерді алатын болды. Мына мақсатқа жоғарыда бір көкем болмай тұрғанына, бір ауыз сөзбен тоқтатып қояды. Әлі, кел дәнек. Аш, аш, аш. Сәлеметсіздер ме, Антикор? Түсіндім, түсіндім жігіттер. Мен білдім бұлай болатын, білгем. Көрдің мен, айттым мен саған. Жаным енді, аман сау бол. Өзің ие бол үйге, балаларға ие бол. Айдосты үйлендір, немерелерді көбейте біріңдір. Мен құдай біледі, қашан келетінді. Байғали, олай демеш, мен саған сенем. Сен маған сенесің, ал мен кімге сенем? Жоғарда көкем отырғанда астанада, мыналар бір звонокпен тоқтатады. Тездетесіз бе? Иә. Айтпақ, сен кластасың күйеуі. Кейін қандайды ғой, звондамайсың ба? Байғалиды әкетіп бара жатыр де. Ол кластасымның өз күйеуімен ажырасып, дүниесі бөлісе алмай соттасып жатыр. Ой, оңбағандар, тура бізге керек кезде қызық екен оларда. Ой, бой, бөлем жесір қалатын болды ғой. Мына әкім бар ғой, точно парамен ұсталды. Өзде ақшаға жақын адам еді. Нұрбек, білесің бе бұндайларды? Мал дүниесін тәркілейді, бұған конфискация жасайды. Қойшы. Е, жүр, ағамен қоштасы. Бұй, тыныштар бәлесінен аулақ. Қараға жақындасан қара шығат деген бар. Кездесеміз бе, кездеспейміз бе? Бір құдай біледі, аман сау бол. Бұлі, жыламаш. Сен жыласаң, мен де жылағым келеді. Бағана естідім, сенің күйеуің тұқшын сұтталады кен. Бүкіл дүние мүліктің бәрілігін конфискация жасайды кен. Көлігінен бастап, мебел, кілем, көрпе төсекке дейін бе? Бәрін, бәрін. Үй кімнің атында өзі? Ой, бай! Ай! Байғалидің атында. Енді біз далада қаламыз ба? Бөлі үшін өлемін. Мен сені далада қалдырмаймын.
Так, былай істейміз. Ең алдымен машинадан құтыламыз. Машинаны сатып. Содан кейін дүние-мүліктің бәрін сатамыз. Сөйтіп қаладан ең жақсы квартираның ақшасын шығарып аламыз. Міне. Бұның бәрін кім алады? Алатын адам табылады. Уайымдама, бәрін өзім сатып беремін. Кім бұл? Қалайсыз, ит жоқ па? Өкінішке орай ит жоқ, ол бар болса сендерге жағары. Босатып жіберетін едім осы. Кешіріңіз апай, біз кешірім сұрауға келіп едік. Не айтпақшысыңдар енді? Ну, сізге. Ой, рахмет. Айтпақшы, ана ретте сымбатымды басып кете жазасыңдар ғой жылқыменен. Жүрегім аузыма тығылды. Әй, оның бәрі өсек қой негізінде. Иә, өсек, өсек, өсек. Осы жігіттер, сендер қалай ойлайсыңдар, осы ауылдың ішінде жылқымен шапқанды қойсаңдаршы. Кішкентай балалар шығып қалса, не істейсіңдер? Қақ кетесіңдер ме? Дұрыс айтасыз, иә. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Просто андай қазақ біз әбден жылқының үстінде мініп үйреніп қалғаннан кейін қатты білінбеді де бізге. Баяғыда о жас кезімізде талай қыз қақтық қой ауылды жылқымен. Кешіріңіз апай, біз сымбаттан шынымен де кешірім сұрасақ деп едік. Иә. Сымбатым енді сәл шошып қалғаны болмаса, тфай-тфай, құдайға шүкір. Шүкір, бірақ енді кір енді. Кірсіз, кіре ғой. Рұқсат болса. Не сұрайсыз деген мынау розаларыңыз атрос бола ма? Ой, бұл роза голландский роза, жоқ бермеймін. Бермейсіз ба? Никак бермейсіз, а? Жоқ бермеймін, бермеймін. Баяғыда біреу мысығынан құтыламаған ғой, сөйткенде бір жерге апарып тастайды, қайтадан кеп алады дейді. Бір жерге апарып тастайды, қайтадан кеп алады. Бір жерге апарып тастайды, қайтадан кеп алады. Сөйтіп тағы да апарып тастаған ғой. Күйеу әйеліне звондаған екен да. Алло, мысық үйде ма деген ғой. Иә десе, бес телефонды үйге қайта алмай қалдым деп айтады дейді. Бір күні тышқан орманның ішін айналып жүгіріп жүр дейді да. Айқайлап қашыңдар, қашыңдар деп тревога беріп сөйтіп бәрі қашып қашып бір жерге жиналып, не болды десе, папам мас деп айтады дейді. Біздің папа сияқты ішіп алып келіп мамашқа нұра береді. Кешіріңіз, есіңізге түсіп кетті ғой мына нәрсе деп. Кешіріңіз. Баяғыда негізі ше апа мен андай инженермін ғой жақсы ше. Кішкентай баланың акумен калькуляторды қосып аккумулятор ойлап таптым. Роза күлгенің бапшы ма? Жоқ, күлме күле алмай жатырмын. Қалайша таптың ол аккумуляторды? Қиын ол. Жүрегімнен жырды өшіргім келмейді. Жалынына жан тәніммен құныққан. Сенімімді кір шалдырғым келмейді. Өзегімді өкініштен аршыған. Қабағыңды мұң шалдырғым келмейді. Түге есіліп, қалса дағы бар шыдам. Көңіліме күдік алғым келмейді. Күдік барда күмілжу жу бар, бар күні. Үмітімді үзіп алғым келмейді. Үмітсіздің үрейімен шар құра. Вау. Сен мұнда не істеп жүрсің, қалай кірдің? Тез кетші, мама көрсе өлтіреді сені. Уайымдама, мама далада. Қарша екеу әңгіме жатыр. Мынау саған. Рахмет. Өзің почтальон болсаң да өнерлі екенсің. Өлең оқу мен хоббим. Біздің өлеңдер ерекше ғой. Әр сөз әсер береді. Ал маған кино көрген ұнайды. Бізде нормальный кино жоқ қой. Ал музыкаға қызықпайсың ба? Аса қатты хабарым жоқ, бірақ караокеге барған сайын достарым көбісі мен Димашқа да бергенбіз деп айтатын. Сені ертең кездесуге шақырсам бола ма? Ойланып көрем. Сымбат, сен туған күнің қашан? Ертең. Ертең? Күшті. Айдос балам, айналайын. Үйден қуып жатыр деп ойлама, бірақ саған үйіне бару керек болып тұр. Әкеңді қаладан полициялар келіп алып кетіпті. Полиция? Иә, полиция келіп алып кетіпті. Жақсы, рахмет. Ал жігіттер, бұл үйде бәрі оригинал. Ал енді не аласыңдар? Өйткені бұл дегенде әкімнің үйі ғой. Сондықтан китайский ешқандай зат жоқ. Қараңдар. Мына жерде Made in China деп тұр ғой. Қай жерде? Мына жерде. Енді дұрыс қой, Made in China Қытайдың тауары ғой. Бірақ енді оригинал ғой, китайский оригинал.
Алатын болсаң ал, алмайтын болсаң ғой, миымды қатырма. Арзан бағаға беріп отырым. Жарайды, алам. Қанша дейсіз? 300 мың. Онда картинамен бірге алып кетем. Болды, келістік. Келістік. Так, картинаны алып жүре бер. Мен алам да телевизорды түсіріп дайындап қоям саған. Жарайды. Так. Ал жігіттер, сендер не аласыңдар? Мен диванды алам аға. Диванды? Иә. Yeah. Дұрыс. Бұл семьяға көмектесуіміз керек. Өйткені бұл семьяның басына бар ғой. Іс түсіп атыр. Сондықтан біздер нормальный бағаға бәрін сатып алайықшы. Бір көмегіміз болсын. Оны сатпай ақ қояйық. Үкімет тартып алады деген затты ғана сатайық. Әй, үкіметке мына диванның керек емес. Ол саған неге керек? Әй, одан да біз деген ертең сен қаладан квартира алмайсың ба? Соған ақша керек қой. Қанша қаласың? Қарызға бермейсіздер ме аға? Сен қуасың ба? Әй, бұл семьяға көмектесуіміз керек қой. Жоқ, алатын болсаңдар алыңдар, алмасаңдар басқа біреуге сатып жіберемін. Жарайды, алғамыз. Қанша дейсіз енді? 150. Жарайды, келістік. Бөле, салып қой. Жүр, мыналар алып кете берсін. Қай жерге барып отырайық. Не ғой? Қорадағы малдарды да сата бер. Бәрін сатам. Сосын ана таудағы фазенді бар емес пе? Сондағы малдарды да сатамыз. Келіңіз. Отырыңыз. Маған ыстық су, пакет, анамыналарды дайындаш. Ақыр әкім екен. Жо, бауырым, ыстық су іштеңе керегі жоқ. Сұрақтарыңа мен жауап бере беремін ба? Бөле, мына үй қанша кетеді деп ойлайсың? Үйді де сатамыз ба? Сатпағанда? Ертең үкімет тартып алады ғой. Сендерді бала екеуіңді далаға қуып шығады. Елдің алдында позор емес пе? Сен өзің жағдайыңды ойлауың керек. Байғалиды үміт жездені. Ол енді әкім де болмайды, адам да болмайды. Оны ертең 20 жылға соттап жібереді. Ал қазірдің өзінде ол қаншада? 50-ден асып кетті. Ал ертең түрмеден шыққанда ол деген 70 асып 80-ге жақындап қалады. А бостандықта жүрген адамның өзі 70 жасай ма, жасамай ма, бір құдай біледі. Сатайық. Мам? Мам? Нағашаға тыныштық па? Заттарды таратып жатсыздар ма? Жоқ, таратып жатқан жоқпыз. Мамаң жақсы бағаға сатып жатыр. Мам, әкеге не болған? Ештеңе болған жоқ. Жай? Енді жайдан жай болып жатқан жоқ шығар бәрі. Әй, жиенжан, сен ашулың ба? Мамаңның мазасы болмай тұр. Біз екеуміз жеке сөйлесейікші. Мына сенің папаң бар емес пе? Сол туралы жүр. Отыра бер, отыра бер, отыра бер. Бәрін естіп, бәрін біліп келіп отырмын айналайын Мәдина жан. Тас түскен жеріне ауыр дегенде. Сабыр сақташы, сабыр сақта. Сабыр, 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 тағы да сабыр. Сабыр, оңай емес, оңай емес. Жемқор адам, жемқор. Кететін жеріне кетті, жететін жерден кетті. Кететін адам кетті, тірі адам тіршілігін істеу керек қой енді. Болмайды әйтпесе. Оңай емес, оңай емес. Ешқандай оңай емес. Енді жетімін жылатпаған, жесірін жатқа бермеген елміз. Ешкімге бермеймін сені, ешкімге бермеймін. Ойымдама. Мен сияқты жанашырым тұрғанда ешкімнен қорқма. Сен де жалғыз, мен де жалғыз. Жалғыздықтан жабығып, шәутеңдегеніңді көргенде, әй бір екі жарты бір бүтін болсақ, жабырқаған жанына бір жылылық сыйлар едім ғой деп жаныңа келдім.
Мәдине. Балаларды айтам. Енді балаларды... Сұмдыға сіз не айтып отырсыз? Не дедім мен? Мәдине. Ай, дым қалдырмасыңдар ғой үйде. Астапырмыз. Молды кім не қылып жүр? Бісмілләһ. Осы басыңды айландырмасын мен бар. Жоқ қылған сіз емес пе? Қайдағыны айтпа. Не айтып тұрсың сен? Не айтып тұрғаныңды өзің біліп тұрсың ба? Үйіңнің бәрі кесір кесапат. Жын шайтан бәле жала толып кеткен. Аластауға келдім. Аластап жатырмын. Жақсылықты түсінбейсің, жақсылықты түсінбейсің. Сондай, осындай. Соның кесірі өздерің өтеді. Бала шағаларына үрім пұтаң өте соның кесірінің бәрі. Еркеннен жүрді бойлап. Кет бәлекет кет. Кет бәлекет кет. Сөп. Сөп! Сөп өйт. Сөп өйт. Сөп! Кет бәлекет. Кет бәлекет. Кет! Сөп өйт. Кет бәлекет кет. Жақсылық, жақпайды екен сендерге. Ол болды ярыш. Сөп! Кетсін, ер кетсін. Сөп! Аластап жүр кім бұл дүкін? Астапырлы. Түсінбей қалдым. Бұл қалай болды онда? Абдымалик мырза, жаңа неке не істейміз? Қиямыз ба, жоқ па? Қайдағы неке? Тезірек кетпесек, некеміз емес, өміріміз қиылайын деп тұр. Кеттім. Жүр кет. Астапырлы. Аға неге дүрілдеп отырсыз? Енді сотталып алып жатсаң көретін едім. Оның үстіне сықшумен күйдіргелі отырсыңдар ғой мен, иә? Күйдіргені несі? Сізге шай дайындатып жатырмын. Сіздің мынау кластасыңыз Жаңабаев Ерсұлтанның ісі бойынша куәгерлікке шақырып отырмыз. Сендер сонда мен куәгер ретінде шақырып отырсыңдар ма? Иә. Шайың қашан қайнайды? Қайта сотталмағаным неке? Қуанып кеттім. Отырмыз не дейді екен, сөйтсем маңызды көрдің басы кеп, мен амандасып құшақтап бетіне сүйіп жатыр. Ой, бәке не қылып жүрсіз? Сізге ешқандай қатысы жоқ қой бұл істің, бұлар шатасып жүрген. Сізде сүттен ақ, судан таза азамат жоқ қой деп, құшақтап өлім шығарып сап, риза болдым. Енді, мейір, жаңадан сатып аламыздың бұл, не қайда? Кілт қайда мәсінің барып, кейсейді алып көш ішіндегі. Не... Кейси дейді? Кейси емші анау ішіндегі тұрған барсеткі сияқты. Енді жаңадан жиқасы сатып алмаймыз оның үшінде. Жарты килограмм алтын бар, 10 миллион теңге орап қойғам. Мен жиқаз алайық, оны Айдос қалмақтан бір үй алсам ба деп ойлап жүрдім. Байғали... Немесе жоқ тұрсың? Көлігімді... Көлік? Не? Кейси қайда?